Адамзат тарихында дүниені дүр сілкіндірген, әлемді таң қалдырған талай оқиғалар өтті. Бірақ олардың ішінде қайғы мен қуаныш жасын қоса жұтқызған Ұлы Отан соғысының теңдесі жоқ. Ұлы Отан соғысының шежіресі мыңдаған ұлдар мен қыздардың қанымен жазылған қасиетті тарих. Аналар тілек айтты, қол жайысты. Қарлығаш ұясынан зырлай ұшты. Ерлердің екпінінен дауыл тұрып, қалың қол табанды да жер қайысты. Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Кестені ойлап тігетін саусақтарымның күннің күнінде мылтықтың шүріппесін баса-баса сүйірленеді деп кім ойлаған? Қобданың суында еркелеп жүзіп, бақытты жүрген күндерімді соғыс ұрлайды деп кім ойлаған? Шыбынды шүберекпен қуып жүріп, өлтіруге қимайтын ет жүрегім қорғасын боп оқ айналады деп кім ойлаған? Қолым менің қанға малынды, бірақ мен адам өлтірген жоқпын. Адам кейпін жамылған хайуанды көздедім, фашизмге оқ аттым. Бәрі де жеңіс үшін, болашақ үшін, отан үшін. Құлыным, аманбысың? Тағдырдың тажал төбетін тымақтай сілкіп жүрмісің? Қайтейін, қарағым-ау, сені аялап өсіріп, енді азамат болғанда ажалмен айқасуға шығарып салам деп үш ұйықтасам түсіме кірді ме екен? Бүгін таңға жуық көзім ілініп кеткен екен. Дәл құлағымның түбінен «Апа, уайымдама, мен жеңіспен оралам» деген дауысың естілді. Анық естілді. Иә, иә, жарығым, тілегің қабыл болғай. Тілегің қабыл болғай, жарығым. Өйткені сен біздің ошақтың ғана емес, мына қалың елімнің үмітінің сәулесін жағуға тиіссің. Білем, бұндай қан төгіс құрбандықсыз болмайды. Бірақ менің үмітімнің сәулесі сен сөнуге тиіс емессің. Сен мен түгілі мына үйдің іргесіндегі өзің су тасып жүрген, жүріп салған жалғыз аяқ соқпағыңда күтеді. Сен анау алақанына қант беріп үйреткен қасқа құлының да сағынып, іздеп, кісінеп қарайды. Тіпті мына тозығы жеткен есік те желп еткен желге сен келгендей сықырлап ашылады. Иә, сен келесің. Қайтар жаудың бетін. Сен жеңіспен ораласың. Мен сол күнді күтемін, құлыным. Бейбіт күнді.